Егер де біздің видеомыз шетелдік кинолар сияқты басталғанда. Эх, коронавирус, сенің Қазақстанға келетініңді білгем. Мен соны біліп осы күнге дейін дайындалдым. Енді бүгін мен сенің көзіңді жоям. Ой. Ол менікі кінәлім емес. Достар, бүгінгі видеода біз коронавирустың көзін құртатын боламыз. Яғни біз анти-коронавирус боламыз. Анти, короче, анти дейтін жоюшы деген мағынада білдіремін. Сондай бірдеңе, короче, жоятын коронавирустарды біз жоятын боламыз. Ең бірінші біз вирустарды жоймастан бұрын бізге кішкене нормальный киім кию керек, там бетперде, анау мынау деген сияқты да, достар. Ең бірінші біз дейтін киімдерден там нана киіп алайық, там мұрнымызда анандай бізде маска болмағандықтан осы біздің киіміміз мұрнымызды жауып тұрады, сондықтан біз осыны киеміз. Так, очки, очки бұл болмайды. Бізге дейтін бір анандай бір андай болады ғой, сондай қорқынышты бас киім. Вот, вот осыны болу керек. Кішкене көзіміз көрмейді, басымыз полный жауылып тұр. Осыны киеміз. Және де біздің бұтымызға деген бұтымызға не кисек болады? Бұтымызға осыны кие беруге болады деп ойлаймын. Өте керемет жалпы, иә. Және де аяғымызға бір үлкен аяқ киім киіп кетейік, кәдімгі соққанда прям вот осыны киіп кетейік. Бұл аяқ киім соққанда кәдімгі лепешка қылады ғой, сондықтан осыны киіп кетейік. Енді біз коронавирустың бәрін құртатын боламыз, сондықтан осы видеоға лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер. Ал ендеше біз коронавирустарды өлтіруге кеттік. Достар, мінекей біз дейтін ең көп таралған пикке баратын боламыз. Бұл жақта дейтін коронавирусты дейтін вообще толып тұр десем болады. Сондықтан біз осы жаққа түсетін боламыз. Және де осы жақта біз коронавирустарды өлтіретін боламыз. Яғни біз антикоронавируспыз. Давайте төменге лайк басып, каналға тіркеліп, подписаться етіп, комментарий жазып, просто көп комментарий жазып кетіңіздерші. Мен барлығын оқып, барлығына ответ беретін боламын, достар. Және де біз дейтін ар жақта дейтін коронавирустар көп түсіпті. Картадан байқағандарыңыздай, бұл школда көп ешкім жоқ болғандықтан мен осы жаққа түсуді жөн көрдім. Және де алдымызда вау, екілік дробаш, осымен біз қазір жататын боламыз. Достар, мінекей біздер дейтін төбесі тесік домға кетіп жатырық, яғни дырка домға. Осы жақта енді адам бар шығар деп ойлаймын. Адам болғанда коронавирус бар шығар деп ойлаймын. Соны мен қазір көзін құртатын боламын. Так, үй, мына жинақ тұр, үй, үй. Мә, мен екі оғым да тимеді. О, косой, жарайды, мен оны писікпен өлтіре салайын. Құрсын, мынау АФК екен, өкінішке орай, иә, достар. Және де айтып кетейін, бұл рейтинг, анауандай, ойбай, классика анау мынау емес, бұл рейтинг, сондықтан да дұрыстап қараңыздар, иә. Так, біздер дейтін хм 8-бен ойнайық, өйткені қазір хм 8-дер дейтін хит болып жатыр ғой, прямо. Хм 8-бен бізде ойнап көрейік. Так, достар, біз машинаға мініп алдық. Және де осы үйге лут етіп көрейік. Вау, броня көтеретін. Так, бұл броня көтерместен бұрын шлем тауып алайық. Шлеммен бірге көтеретін. Так, шлем бар ма екен? Вау, біреу келді, біреу келді, там, там. Вау, анти... Ой, ой, коронавирус деген. Так, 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 қазір сенің өлуің керек. Так, так, так. Вау, оттяжка, ё-май, достар, мына смелый лайк, просто факт, комментария дейсің. Комментарияға мықты-мықты комментарияларын жазып кетіңіздер. Енді мына оттяжкаға, вау, вообще тема ғой. Хм 8 дейтін өте керемет автомат. Кім келсе, чатқа плюс қойып кетіңіздер. Так, біз Патчаныққа келдік. Және де Патчаныктан дейтін біз дейтін тағы да бір коронавирус тауып алсақ өте керемет болатын еді. Так, тағы да броня көтеретін. Окей, ешкім көтермесін. Так, мен көтеріп алайыншы, а то қазір дейтін. Осы броня дейтін 5-тен кейін көтерілмейтін шығар деп ойлаймын да. 5-тен кейін көтерілмей ма, соны комментарий жазып кетіңіздерші. А то дейтін барлығы көтере береді, бірақ көтерілмейтін болар деп ойлаймын. Бірақ та ешкім көтермесін, жалғызым көтеріп кетейін, иә. Так, мен дейтін бұл жақтан адам таба аламын ба, білмеймін. Адам болғанда вирус таба аламын ба, соны көретін боламыз. Так, сондықтан лайк басамыз, каналға тіркелеміз. Сосын, вау, міне, міне, міне. Вообще, ема! Не деген оттяжка, жігіттер. Давайте лайк басыңдар енді мынау үшін. Ема, мен дейтін қалай ойнайтын боламын, ә? Так, бұрынғыдан қарағанда нормально ойнайын ба, соны комментарий жазып кетіңдер прям. Так, мына жақта дейтін көп стеналар бар екен. Және де біз бұл стеналарды алып алатын боламыз өз өзімізге. Окей. Так, бұл жақта, ей, біреу атып жатыр ғой, чё-то. Ё-моё, бізге қашу керек. Так, ол жаққа барған бізге қауіптірек. Кішкене біз дейтін қашуымыз керек негізінде. Достар, мінекей, біз қашып бара жатырмыз, өйткені ол адам нақты қай жерде тұрғанын мен білмеймін. Ол крысовать етіп отыр ма, бір тесіктерден атып отыр ма, так что мен білмеймін. Сондықтан мен кішкене қашу керек деп ойлаймын. Кішкене артымызға қарап қояйық, мүмкін келе жатқан шығар деп. Там кеттік, жарайды. Біз дейтін ар жағымызда машинамыз бар еді ғой, мана түскен бір көк машинамыз, соған біз баратын боламыз. Және де сонымен жүрейік енді кішкене әрлі берлі. Так, пик жаққа қарай барсақ, қалай болады екен? Так, бірінші мына жақпен айналып өтейік, мүмкін, атып қалар машинама. Жарайды, давай біз лучше пикке барайықшы. Пикке барамыз. Және де бұл пикте негізі машинамен жүрген өте қауіптірек. Давай түсейік, окей. Және де әне, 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 көрдіңіздер ме, бір жүгіріп бара жатыр, походу, сол адам ба екен, не? Окей, мен қазір оған қарай атака жасайтын боламын. Кішкене біз жақындап алайық. Там міне, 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 осы жерде атуымыз керек. Ой, аптечка, блин, кнопка басылмай қала береді менде. Кімде осылай болып қалады? Кнопканы баса алмай қала беремін. Так, ё-моё, не деген ұят, бір оттяжка тимеді. Окей, біз оған онда жақын баратын боламыз. По любому менен құтылмайтының анық қой, балақай. Қазір, так, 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 мә, бірталай хпсын алдық жалпы, бірақ басына кетпей жатыр, өкінішке орай. Так, стенаны қоямыз. О, ровно қойдық. Бізге атайын деп жатырған кезінде, мә саған, ё-моё, не деген басқа тиген, а? Достар, давайте лайк басайық ол үшін, а? Давайте лайк басайық, каналға тіркелейік. Так, бізге өзімізге стеналарын алып алайық және де лутать етіп алайық нормальный етіп. Окей, о, алдымызда адам, ё-моё, тағы да вирус, тағы да вирус, не деген бітпейтін вирус, а? Так, біз дейтін кішкене бронямызды көтеріп алайық. Окей, так, енді хпмыз толық. Так, стена қойып алайық, стенамызды сындырып жатыр екен. Так, ол мықты ойнайтын сияқты менің ойымша, өйткені кәдімгідей ойнап қоятын сияқты кәдімгі атқандарына қарағанда прям. Так, біз кішкене алдыға қарай қашайық. Так, аты стена қоямыз, все, өте керемет. Так, ол бізге дейтін, о, ближнийге, ой, короче, жақынға келе жатыр екен бізге. Окей, мен оның қазір сазайын беретін боламын. Так, мына жерге гранаталарымызды жібереміз. Ол қайда, ол қайда? Так, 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 стенамызды алып қоямыз. Ей, арты, е, артымызға келіп қалған ба, не, анау уже? Ё-моё, мен оны байқамай қалдым ғой. Прям дейтін артымызда, ойбай, ойбай, хпымды жедің ғой. Мә, мә, стена, вот, вот, осылай стенаны қояды. Артынан екі адам атып жатыр. Так, мына жерге келіп кішкене броня, ой, хпымызды көтеріп алайық. Так, стена қойып алайыншы бірінші, сосын көтерейін, а то қауіптірек, өйткені екі адам атысып жатыр екен. Так, бізде бір ақ стена қалды. Ё-моё, біздің стенамызды бәрін жеп қойды ғой мыналар деген, ё-моё. Так, окей, окей, мыналардың мен дауыстарын естіп жатырмын. Так, мен броням көтеру керек жалпы. Қазір асықпай кішкене менің немді не істеп алсын. Броням кішкене сынайын деп жатқанда көтерермін асықпай. Так, олар қайда екен, а? Так, біздің артымызда жүр ме, соны білмей тұрмын мен. Так, кішкене күтейік. Так, керегіміз заттарымызды лақтырып тастап, кішкене күте тұрайық, иә. Так, қайдасың, қайдасың, вирус, қайдасың? Так, мына жаққа барып көрейік. О, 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 басына бер, давай, давай, басына. Ей, ё-моё, басына тимей қалды ма, не? Ё-моё, қазір артынан түсеміз. Так, ол адам қайда, ол адам қайда? Так, біз іздейміз, төбеде жоқ сияқты. Так, бір былай айналып қараймыз. Ой, төбеге қалай шығуға? Ё-моё, төбеге шығып алған ба мынау? Ё-моё, мынау читер ма, немене? Қалай төбеге шығып? Ана жерде стена тұрды ғой. Ё-моё, кішкене комментарий жазып кетіңіздерші, мына читер ма, қалай ұшып кетті ма, не қылды, или ана жерде секретный бірдеңе бар ма екен, а? Жарайды, біз осы жерде күте тұрайық, өйткені осы жер бізге қауіптірек емес. Так, мынау әрлі берлі жүгіріп жүр. Кішкене күтейік, күтейік, күтейік. Бірден атака жасамай ақ қояйық, бостан-бос қазір тағы да видео түсіру керек, қиналып кетесің вообще. Кішкене күтейік лучше, біздің күткеніміз тиімдірақ, өзіме тиімдірақ. Сіз бос отпай лайк басып отырсаңыз, өте керемет болатын еді. Так, анауның дауыстары шығып кетіп қалды ау деймін, че-то несі кетіп қалған сияқты. Так, мына жақта қараймыз, жоқ. Так, и әне кетіп жатыр, әне кетіп жатыр, қараңыздар, достар, әне кетіп жатыр, көрдіңіздер ме? Жарайды, біз оған атпаймыз, өйткені зона ода, қазір бізді зонадан күтіп алса, бізге болады хана. Сондықтан кішкене күтейік оның кетіп қалғанын. Біз болсақ кішкене былай курятникке қарай барайық. Так, ол бізді көріп қалмау керек, өйткені ода зона, сондықтан. А, ана жақта атысып жатыр өздері деген. Жарайды, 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 біз оларға бармай ақ қояйық, тастан не қыламыз? Так, мына жерде, оха, так, патрон алып кетейік, өйткені патрон өте аз бізде дейтін. Так, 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 алдымызда, жанымызда ешкім жоқ па? Так, біз дейтін негізі бүйтіп артымызда қарап алайықшы, өйткені крысалар көп. Жарайды, біз дейтін дом болса, осы жерде күте тұрайық кішкене. Зона бізде ме екен? Зона бізде болар. Ей, зона бізде емес па, не? Ё-моё, окей, мә, мынау дейтін неде екен? Екі этажка үйде екен, пиктегі. Так, біз дейтін, о, мына жерде стена жатыр ғой. Вау, вау, не деген стена. Достар, ё-моё, біздің артымыздан вирус дейтін атака жасап жатыр. Ей, ей, кнопка басылмай жатыр. Ё-моё, неге кнопка басылмай жатыр? Так, мә, мә. Все, ё-моё, достар, ана жерде кнопкам кәдімгідей басылмай қалды ғой. Мен кнопкамның орнын ауыстырғандықтан, мен ровно орнын баса алмай қала беремін, яғни ми басқа жерге басып қала береді. Я оны ойланып баспайды ешқандай адам, өз қолы өзі басылып кетеді. Так что мен үйренгенше солай енді кішкене қуып жүремін, сондықтан ештеңе етпейді. Так, бізде дейтін зона келе жатыр, алдымызда біреу джип тұр ғой. Короче, ол не, ол бізді басып кетпей ме екен или бізге атака жасамаса, өте жақсы болатын еді, өйткені зонада қысып келе жатыр. Зона қазір кішірейеді, маған өте жаман болады. Так, біз кішкене күтейік оның кетіп қалғанын. Ой, зона уже келіп қалды ма, не? Ё-моё, біз қай жаққа қашамыз? Ема, зона ана жаққа, ема, мен по-любому жете алмаймын. Там мынау канаткамен кетіп қалайыншы. Так, и астымызда екі адам кетіп жатыр, прикинь. Ема, ана тупойлар канаткамен кетпей, жермен жүгіріп жатыр. Так, ана қасқала арам өледі қазір, арам өледі. Көре тұрыңдар, көре тұр. Қазір өлдің ау, өлдің ау, сен бала, сен бала, өлдің ау. Так, жарайды, біз, олар өлсе, өле берсін, бізге бәрібір, по идее. Окей, так, біз дейтін мына жерден кішкене хпымызды көтеріп алайық. Бізде бес адам қалды менімен қосқанда. Бес, бес болғанда, короче, төрт вирус, бір антивирус жүр, сондықтан көреміз. Так, мына жерден біреу көрдім. Так, окей, кішкене атпай тұра тұрайын, қазір келеді ғой по-любому. Так, о, о, міне келе жатыр. Так, так, нормально. И көтеріл, давай төбеге, төбеге көтер. И в смысле? Давай, давай, давай. Е, в смысле? Ема, мен оттяжкам тиді ғой ананың басына, біреудің килл болып кетті. Ё-моё, обидно, а, обидно. Так, ана жерде біреуді көрген сияқтымын. Ана жақта біреу жүгіріп жүр ма? Так, жоқ. Ана, ана, ана атысып жатыр екен. Окей, так. А, міне жүр, міне жүр, міне жүр. Так, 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 так. Ти, тишиш, ё-моё, неге тимей жатыр? Қуады екен ғой, так. Ой, ой, бізге атып жатыр, кішкене тығылып алайық. Так, тығылып алайық. Біз дейтін хпымызды асықпай көтеріп алайық. Ана жерде жүгіріп жүр бұл. Так, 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 так. Басына ти, давай, давай. Блин, тимей жатыр ғой, не, ё-моё. Блин, басына оттяжка кетпей жатыр. Окей. Так, осылай болып тұрады енді анда санда жүгіріп батырғаннан кейін тигізу қиынырақ жалпы. Так, біздің басымызға бірталай берді. Так, біз жүгіре берейік тіке зонаға қарай. Ей, біреу түсті. Вау, мә, мә. Ема. Төрт ақ хп, төрт хп мен тірі қалдым. Ема, просто, достар, лайк басыңдар мынау үшін. Так, вау, бірге бір қалдық. Так, мұның қазір дейтін бір вирустың қазір ең батясы қалған сияқты ғой. Ей, в смысле, мен АВМ мен алып тастады ма, не? Ема, достар, мені өлтіріп тастады, вирус өлтіріп тастады. Ё-моё, достар, значит, бұл видеоның екінші бөлімі бар деген сөз. Сондықтан да осы екінші бөлімін күтетіндер болса, давайте төменге 3000 лайк басамыз. 3000 лайктан кейін тағы да бұл вирустарды мен өлтіретін боламын, достар. Сондықтан да лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер. Сіздер үшін уақытымды құрттым. Сіздермен бірге болған мен, Зефрикс, және де Free Fire Garena. Сау болыңыздар, келесі кездескенше, всем пока, давайте.